жылдам хабарлама алейкум құрметті көрермен бізді тамашалауда және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар ақтөбеде бопсалаушылар тобы ұсталды олар қарашаның басында ақтөбе тұрғынынан ваз жиырма бір жетпіс автокөлігін зорлық зомбылықпен иелеп алған ұсталғандардың төртеуі де деструктивтік діни ағымның жақтаушылары бізді тамашалауда жалғастырыңыз жылдам хабарнама сәлеметсіздер ме достар бізге жазылды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар жамбыл облысында екі кішкентай бала өрттен көз жұмды трагедия себіге қараған күні түнде шу қаласында болған жер үйлерінің бірінде тұрмыстық және жиһаздар өртенген үйде екі және бес жасар екі жас бала болған тжм ақпаратынша бір мың тоғыз жүз сексен тоғызыншы жылғы келіншек оларды үйде қалдырып есікті сыртынан жауып кеткен бұл факті бойынша қылмыстық кодекстің өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу бабы бойынша тұрмыстық іс қозғалды бізді тамашалауды жалғастырыңыз